Баршаға сәлем, бүгінгі хедлайнер бағдарламасынан көретіндеріңіз. Еркебұлан Дайыров Шыңғыс Айтматовтың шығармасы желісімен түсірілетін фильмде басты рөлді сомдайды. Халықаралық бақытты бала байқауы өз мәресіне жетті. Карина Абдуллина авторлық туындысының орындау құқығын сатпақ. Кино және театр актері Еркебұлан Дайыров Шыңғыс Айтматовтың шығармасы желісімен түсірілетін «Жәмиля» атты фильмде басты рөлді сомдайды. Аталмыш туындының режиссері көрші қырғыз елінің киногері Илдар Тұрдыманбетов. Таспаланып жатқан туынды толық метражды көркем фильм болмақ. Адамзаттың алыбы көрнекті жазушы Шыңғыс Айтматовтың «Жәмиля» туындысы мөлдір махаббатпен, шынайы сезімге, тазалықпен, ынтызарлыққа құрылады. Ұлы Отан соғысының ауыр жылдарында тылдағы сүреңсіз шақтармен өрілген қайсар әйелдің ауыр тағдыры көрініс табады. Табиғаты сыршыл, ақын жанды Жәмиля таптаурынды бұзып, өзіндік жүрек қалауына қол созады. Ескіліктің қамыты талай жастардың арманы мен таңдауына, кіршіксіз сезіміне тұсау салды. Алайда Жәмиля мен ғашығы Даниярдың арасында мөлдір махаббат бәріне нүкте қойды. Туынды Жәмиля бейнесі арқылы қоғамдағы әйел мәселесін көтеріп, олардың құқықтары ескі дәстүрмен шектелмейтінін еске салады. Айта кетейік, Еркебұлан Дайыров шуырда ғана Азияның үздік актері атағын еншілеген болатын. Аталмыш марапат отандасымызға Канн фестивалінің қорытындысы бойынша табысталды. Талантты актер көптеген кинотуындыларда басты рөлдерді шебер ойнаған. «Қазақ хандығы» атты тарихи кинодастанда Жәнібек ханның рөлін жоғары деңгейде сомдап шықты. Сондай-ақ Дайыров «Балуан Шолақ», Бауыржан Момышұлы, Мұстафа Шоқай сынды ірі тұлғаларды кейіптеді. Ақтөбеде «Бақытты бала» халықаралық фестивалінің жеңімпаздары анықталды. Конкурс аясында әнші Димаш Құдайберген жеке концертінде өнер көрсетуге лайықты жүлдегерді таңдады. «Бақытты бала» халықаралық фестиваліне әлемнің 7 елінен өнерпаздар келіп қатысты. Барлығы 20 әнші 2 күн бойы үлкен сахнада өнер көрсетті. Алдымен ана тілінде, кейін әлем хиттерінен әндер орындады. «Бақытты бала» ән мерекесі жас таланттар ұстаханасына айналғандай, жыл өткен сайын құлашын кеңге жаюда. Өнер сайысы көптеген дарынды анықтап, қатысушылардың шеңберімен деңгейі артып келеді. Биыл Димаш байқауды өткізуге белсенді түрде атсалысты. Бұл жолы фестивальдің гран-приін Тараз қаласынан келген Айлун Зулушева еленді. Ал Димаш Құдайбергеннің жеке концертінде ән шырқау құрметі Нұрсұлтан қаласынан келген Адель Қуандықоваға бұйырды. Бүлдіршіндерге қолдау білдірген Димаш: «Бәрі бір-бірінен озып тұр, жеңілген бала жоқ», деп жас дарындарға жігер берді. Белгілі әнші Карина Абдуллина 1998 жылы тыңдарманға тарту еткен «Певица и саксофон» атты авторлық туындысының орындау құқығын сатылымға шығарды. Өнер иесі бұл шешімін әнге жаңа серпін бергісі келгендігімен түсіндірді. Сондықтан төл туындысын дарынды әрі талантты жастарға табыстауды ұйғарғанын жеткізді. «Певица и саксофон» әні бір кездері марқұм Батырхан Шүкеновтің қолдауымен бірге жарыққа шыққан жоба. К тебе пришла я сквозь туманы, души залечивая раны, через скрипящие мосты. Ну неужели это ты? И вот нашла, ох, не обман ли, к тебе ведь шла я сквозь туманы, через горящие мосты. Ну неужели это ты? Ну неужели это ты? Майамиде өткен Miss World International сұлулық байқауында еліміздің намысын қорғаған Дина Әмір Miss Universe номинациясы бойынша жеңімпаз деп танылды. Отандасымыз байқауға өте жоғары деңгейде дайындалғанын көрсетті. Барлығы да мен үшін өте қызықты болды. Әсіресе бірінші рет қатысып тұрғандықтан маған қатты ұнады. Сонымен қатар табысты, ақылды және қызықты қатысушылармен танысу мен үшін ерекше әсер қалдырды, дейді Дина.
Дина Эмір шырайлы Шымкент шахарында дүниеге келген. Бір жарым жылдан бері Ақшта тұрып келеді. Қазір сол жақта білім алуда. Бой жеткен алғаш рет байқау туралы Инстаграм әлеуметтік желісінен біліп, қатысуға өтінім берген. Нәтижесінде Азиядағы 8 қыздың ішінен іріктеліп алынды. Енді шетелдік жаңалықтарға кезек берейік. Жанкерлер Роберт Паттинсон ойнайтын кезекті Бэтменнің премьерасын күтіп отырғандарында жоба жасаушылар спин-офф жайын ойластырып жатыр. Қазірдің өзінде туындыны таспалаған компания болашақ фильмге атау таңдап үлгерді. Ал жаңа маусымда Бэтменнің өзге кейіпкерлермен тартысы баяндалады. Бэтмен спин-оффының түсірілімі тамызда басталады. Сериал келесі жазда экранға шығады. А ты, черт возьми, кто? Я возмездие. Этот парень псих! Ты часть всего этого. Каким образом? Увидишь. Патшайым 2-ші Элизабеттің 61 жастағы ұлы Ханзада Эндрю зорлық-зомбылық жасады деп айыпталуда. Негізінде бұл әңгіменің ұшы 2 жыл бұрын шыққан болатын. Бүгінде қайта жалғасын тауып отыр. Американдық Вирджиния Роберт есімді ару Ханзада Эндрю өзіне қоқан-лоққы көрсетті деп айыптауда. Тіпті Нью-Йоркте Ханзадаға қарсы сотқа жүгінді. Вирджиния, Лондон, Нью-Йорк және Кариб аралдарында Ханзада тарапынан зорлық-зомбылыққа ұшырадым деп мәлімдеді. Айтуынша, оқиға 1999-2002 жылдар аралығында болған. Вирджиния Робертс герцог өзін ұрып-соғып, қорлағанын және моральдық зиян келтіргенін де жеткізді. Жәбірленуші өзінің барлық зардап шеккендердің атынан сөйлейтінін және әділеттілікке қол жеткізгісі келетінін атап өтті. Ханзада Эндрю маған жасаған әрекеті үшін жауап бергенін қалаймын. Беделді және бай адамдар өз әрекеттері үшін жауапкершіліктен босатылмайды. Мен басқа құрбандардың үнсіздікпен қорқынышта өмір сүрмеу керек екенін және әділеттілік талап ету мүмкін екенін көрсетемін деп үміттенемін, деді Вирджиния. Ал Ханзада Эндрю болса, өзіне тағылған айыпты жоққа шығарды және Вирджинияны танымайтынын айтуда. Енді аталған мәселе бойынша азаматтық іс қозғалған кезде герцог тергеуге алынып, барлық хат-хабарды тексеріске беруге міндеттеледі. Айта кетейік, аталмыш жанжалға байланысты Ханзада Эндрю патша міндетінен босатылды. Жуырда ресейлік телеарналардың бірінде Тимотидің қатысуымен бойдақ жігіттерге арналған шоудың 8-ші маусымының финалы өткен еді. Аталмыш жоба барысында Тимоти барселоналық модель Екатерина Сафароваға $300,000 сақина салды. Сондай-ақ бағдарлама барысында рэпердің Анастасия Решетовамен ажырасуы қызу талқыға түсті. Бұдан соң желіде тағдырын талқылаған шоуға қатысқаны үшін Тимотиге қанша ақы төленгені сөз бола бастады. Кейбір ақпарат көздері рэперге 45-50 миллион рубль берілгенін айтуда. Еске салайық, Тимоти мен Анастасия Решетованың қарым-қатынасы 2015 жылы бірге фотосуреттері желіде жарияланғаннан кейін белгілі болды. Ал 2019 жылдың 16 қазанында ерлі-зайыптылардың Ратми есімді ұлы дүниеге келді. 2020 жылдың 42-гінде модель мен рэпер ажырасып кетті. Енді міне жуырда бойдақтарға арналған шоуға қатысқан Тимоти жаңа сүйіктісін жолықтырды. Огни, пусть
Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы Айқұлақ Хит TV парақшасына да жазылуды ұмытпаңыз. Аружан Дінсләмова хедлайнер үшін.